Саламатсыздар ма, құрметті көрермендер, сіздермен бірге Алау телеарнасы көкейтесті сұхбат бағдарламасы және оның жүргізушісі Индира Мержанқызы. Студиямыздың қонағы Шипин Мұхаметқали Мырзағалиұлы, педагогика ғылымдарының магистрі, педагог зерттеуші, нөмір 21-ші орта мектептің оқытушысы. Саламатсыз ба, Мұхаметқали Мырзағалиұлы, студиямызға қош келдіңіз. Келе жатқан жаңа жылыңызбен. Және бүгінгі бағдарламаның тақырыбы жаңа жылдың тарихы болмақ. Сол туралы айта кетсеңіз бізге. Сәлеметсіздер ма? Ең алдымен мен бүкіл қостанайлық жерлестерімізді келе жатқан жаңа жыл мерекесімен құттықтай отырып, әрбір отбасына бақыт, қуаныш, табыс және де денсаулық тілегім келеді. Биылғы жыл біздің елімізге өте ауыр жыл болды. Міне осы жаман індет 2020 жылмен кетіп, 2021 жыл әрбір отбасына қуаныш, береке, зор денсаулық әкелсін деп тілегім келеді. Енді әрине жаңа жыл мерекесі бұл бәріміздің асыға күтетін мерекелеріміздің бірі. Бұл өте көңілді мереке болып саналады. Ғалымдардың, тарихшылардың айтуы бойынша ең алғашқы осы мереке 1605 жылы Франция аймағындағы Эльзаста бірінші болып шырша қойылған екен. Бұл шыршаны безендіріп, жаңағы ойыншықтар іліп, сол шыршаның қасында үлкен кісілерде балалар да жаңағы шеру жасап, өздері өлең айтып жүрген екен. Ал біздің елімізде осы шыршаны тойлауды 1927 жылдан бастап 1936 жылға дейін тойлауға тыйым салған екен. Оны жаңағы тойлаған әрбір отбасына айыппұл төлеткізген екен. Ал жаңағы Сталиннің бұйрығымен 1937 жылы 1 қаңтарда жаңа жылды тойлауға рұқсат берілген екен. Сол кезде ең бірінші шыршаның басына 8 бұрышты жұлдызды қадаған екен. Ал біртіндеп ол қайтадан өзгертіліп 5 бұрышты жұлдызға айналған екен дейді. Енді бұл мерекенің ұқсастығы әрбір елмен кішкене сай келеді. Әрбір ел бұл мерекені асыға күтіп, бай дастархан жасап, бір-біріне жақсы тілектер айтып отырған екен. Бізде мысалы өзіміздің елімізде осы Қазақстанда да жаңа жылды 31 желтоқсанда ескі жылды шығарып саламыз да 1 қаңтарда жаңа жылды қарсы аламыз. Бұл күні біз бір-бірімізге жақсы тілектер айтып, жаңа киімдерімізді киіп сөйтеміз. Ал мынау мысалы Франция халықтары, олар жаңа жылды тойлағанда есіктерін кең ашып, ескі жылды шығарып салады да, жаңа жылды үйге кіргізіп, бір-бірін құттықтап сөйтеді екен дейді. Енді бұл мерекеде жаңағы әр елдің мерекесінде жаңа жылды тойлағанда бір-біріне жақсы тілектер айтып, сыйлық сыйлайды екен. Ол қазіргі кезде де кеңінен таралып келе жатыр. Бұл мерекені тойлаған кезінде адамдар жаңағы тойлау кезінде бір адам қатты түшкіріп қалатын болса, ол адамның тілегі орындалады, бұл жол міне құт берекелі болады деп санаған екен. И ол жаңағы түшкірген адамға үй иесі жаңа туған қозы немесе бұзау, құлыншақты сол малдың төлдерін сыйға тартқан екен дейді. Енді
жаңа жыл мерекесінде адамдар, кейбір елдің адамдары үйіндегі ескі нәрселерін терезеден лақтырады дейді. Бұл біздің деніміз сау болсын, ішіміздегі дерттердің бәрі осы ескі заттармен бірге кетсін деген мағынаны білдіреді екен. Сондықтан да енді әрине біздің елімізде олай етпейді, бірақ та бізде жаңағы тәуір таза киімдерімізді киіп, бір-бірімізге тілек айтып, бір-бірімізге сыйлып тартатын болып жүрміз. Енді бұл әрбір елдің салты әр түрлі, сондықтан да мынау мысалы Үндістанда адамдар осы мерекені қарсы алған кезінде түрлі түсті батырауықтарды аспанға ұшырады екен. Сосын екі адам садақпен шығып, садақпен сол батырауықты атып жерге түсіру керек дейді. Бір адамның қолындағы садақтың ұшына от жағылып, шүберекке от жағылып, жаңағы батырауықты құлатуға тиісті дейді. Міне, бұл жаңағы өткен жылдағы бүкіл жаманды осы отпен бірге кетсін дегенді білдіреді екен. Панамада жаңа жылда өрт сөндіргіш мұнарадағы қоңыраудың құлақ тұндыратын ашы дауысымен басталады екен. Онда жаңағы шіркеудің басына шығып, қоңырауды қатты соққанда жаңа жыл келді деп бүкіл адамдар алаңға шығып, от шашу шашып, осылай қатты тойлатады екен. Иранда жаңа жылды Наурызда қарсы алады екен. Дәл сағат 12-де үстел басындағылар қолдарына күміс теңге ұстап бір-біріне тілек айтады дейді. И олар жаңағы күміс тиындарын бір-біріне беріп, аумастырып, осылай айтылған тілек орындалсын деп, осылай күмістерін бір-біріне беріп аумасады екен. Енді дастарханның басында отырғанда да үстелдің үстіне түрлі тағамдарды жасайды да, бір шыны аяққа, ыдыс аяққа күмістерді толтырып салып қояды дейді. Жақсы тілек айтқан адам осы күмісті өздеріне алуға тиісті дейді. Міне, Эфиопияда адамдардың көбі жаңа жылды 10-11-де қарсы алады дейді. 40-йоктың 10-11-де қарсы алады дейді. Олар міне бірыңғай ақ киім киеді, ерте тұрып шіркеуге барады. Сосын ағаштың көлеңкесіне отырып, осы дастархан жайып далада бір-біріне тілек айтып тойлайды дейді. Ал үйде отырған кішкентай балалар өзінің туған туысқандарына әп қағазға сурет салып, сол суреттерін өздерінің бауырларына, ата-аналарына табыстайды екен. Ал үй иелері, әке шешелері үйде жаңағы жіпке осы суреттерді қадап, үйдің ішіне іліп қояды екен. Міне, осындай дәстүрлер әрине өте қызықты болып саналады дейді. Ал бізде әрине кейбір адамдар айтады, мұсылмандар халқы 31-ші желтоқсанда жаңа жылды қарсы алуға тиісті ме дейді. Оны мен өзім осы бағдарламаға дайындалғанымда бірталай әдебиеттерді оқып шықтым, таныстым. Онда жаңағы айтқан екен, мына Құранда да жаңа жылды мерекені тойлау керек. Мерекенді тойлағанда жаңа таза киім кию керек. Адам жаңағы шайынып, бүкіл жан дүниесін тазартуға тиісті дейді. Бірақ та мұсылман халқында жаңа жыл мерекесінде ішімді ішуге болмайды дейді. Біз сондықтан да мұсылмандар қауымы, біз осы жаңа жыл мерекесін 22-ші Наурызда тойлаймыз.
бұл әрине табиғаттың жаңаруы, бүкіл табиғат оянып, жаңағы ағаш бәрі көктеп, адамның дүниесі де жаңарады дегенді білдіреді. Бұл кезде біз тек қана ақ тағамдарды, ақ сусындарды қана ішуге тиістіміз дейді. Мұсылман халықтарына жаңағы 31-ші желтоқсанда осы ішімдік ішіп, өлең айтып, далаға шығып тойлау ол жаңағы адамға өте ұятты болып саналады дейді. Бірақ та әрине біз қазір өзіміз орыс халықтарының салт дәстүріне сүйеніп кеткеннен кейін біздің көпшілігіміз осы ішімдік ішіп, өлең айтып, көшеге шығып сөйтеді. Бірақ та қазіргі кезде елімізде өте ауыр індет болып тұрғаннан кейін біз далаға шығуға тиісті емеспіз. Өзіміздің отбасымызбен үйде отырып тойлап, осылай бір-бірімізге жақсы тілек айтып, жаңағы айран, немесе сүттен жаңағы көже, сондайларды ішіп, бір-бірімізді құттықтауға тиістіміз дейді. Енді қазақ халқында осы Наурыз мерекесі, ол біздің жаңашыл мерекеміз ғой. Ең алдымен адамдар 21 күні моншаға барып, жуынып, үстеріне таза киімдерін киіп алуға тиісті дейді. Дастарханға 7 түрлі тағам қойып, біз жаңағы бір-біріміздің үйлерімізге қонаққа баруға тиістіміз дейді. Міндетті түрде ол 7 түрлі тағам дегенде ол ең алдымен жаңағы нан, сүт, бидайдан жасалған ежге ме, ол жент пе, сондай тары тағамдары, қолымыздағы бар тағамдарды үстелдің үстіне қоюға тиістіміз. Үйден мысалы бәрі бірден кетіп қалуға тиісті емес, отбасы мүшелері басқа туған туысқандарын, дос жорандарын құттықтауға кеткенде үйдің бір мүшесі үйде қалып, келген қонақтарды қарсы алып, осылай дастарханнан дәм татқызып, солай шығарып салуға тиісті дейді. Бірақ та 21 күні түнде ұйықтар алдында терезенің желдеткішін ашып қойып, біз жаңағы Қыдыр атаны терезеден кіргіземіз дейді. Қыдыр ата үйге келіп, әрбір отбасына жаңағы құт береке әкеледі деген ырым бар. Бірақ та көшеде жаңағы аяз ата сияқты Қыдыр ата ақ киім киіп, әрбір ауланы, көшені аралауға тиісті дейді. Қыдыр атаны көрген адам ол қасына келіп, иіліп, сәлем беріп, шапанның шетінен ұстап сүюге тиісті дейді. Сонда Қыдыр ата өзінің дорбасынан аяз ата сияқты тәтті тағам емес, жаңағы күріш, бидай, жүгері, сондайларды адамның үстіне немесе отбасына келгенде соны шашуға тиісті дейді. Ол биылғы жылымыз бізге құт береке келсін, егініміз өте көп жақсы болып өссін деген мәнде болады екен дейді. Енді мысалы осы Наурыз күні біздің қазақ халқы, мұсылмандар халқы өздерінің бір-біріне деген өкпелерін ұмытып, татуласуға тиісті. Араласпаған адамдар бір-бірінің өкпесін кешіріп, кеуде соқтырып кешірім сұрауға тиісті. Осыдан кейін олар өзінің өкпелерін ұмытып кетіп, бұрынғы қалпында араласып жүруге тиісті екен. Міне, бұл өте жақсы дәстүр. Сондықтан да қазақ халқында тек қана ауыз біршілігіміз мол болып, ешқандай өкпе болмай, тек қана арамызда бауыр болсын дегенді білдіреді екен. Көп рахмет. Және тағы да бір сұрағымыз, жаңа жыл мерекесінің маңыздылығы қандай сіз үшін? Түсінбедім. Жаңа жыл мерекесінің маңыздылығы.
Енді бұл мерекенің маңыздылығы мен үшін бұл жаңағы татулыққа, бірлікке, ынтымақтастыққа шақыратын мереке. Бұл жаңағы мысалы бізде Петр біріншіге дейін бұл мерекені бірінші қыркүйек күні тойласа, ал Петр бірінші оны бірінші қаңтарда тойлауға бұйрық шығарып, осы күннен бастап, яғни 1703 жылдан бастап осы мереке тойланатын болған екен. Мысалы, біз Шри-Ланка халықтарын алатын болсақ, олар жаңағы күннің ыстық мезгілінде, маусымда, олар жаңағы салтанатты шеру жасап, ортаға түрлі костюмдер киіп шығып, жаңа жылды осылай тойлайды екен. Бұл міне Үндістанда да адамдар үстеріне, олар су шашып, биылғы келген жыл байлық болсын, егініміз мол шықсын деп су шашады екен. Міне, сондықтан да бұл жаңа жыл мерекесі өте көңілді, өте былай ынтымақтастыққа, байлыққа, жақсылыққа сілтейтін мерекелердің бірі дейді. Ал өзіңіз жаңа жылды қалай тойлайсыз? Мен өзім әрине отбасыммен, ең алдымен отбасыммен, балаларыммен, немерелеріммен үйде тойлаймын. Үйде жаңағы безендіріп, шырша қойып, шыршаға түрлі ойыншықтарды немеремнің өзі іліп, осы сағат 12 кезінде бір-бірімізге жақсы тілек айтып, осылай тойлаймыз. Бұл әрине балаларды да осы мәдениеттілікке, былай үлкен кісілерді сыйлауға үйрететін мереке. Сондықтан да балалар да жаңағы өздерінің тілектерін айтады, бір-біріне тілектерін айтады. Бұрынғы кезде әрине менің өзімнің бала кезімде біз Аяз Ата келеді деп жай тақтақ жаттап алатын едік. Біз Аяз Атаға сен ананы алып бер, мынаны алып бер деп айту бізде болмаған еді. Ал қазіргі кезде мына орыс халқының дәстүріне сүйеніп, біздің міне кішкентай немерелеріміз Аяз Атаға хат жазып, Аяз Ата маған ананы сыйға тарт, мынаны сыйға тарт деп жүреді. Менің өзімнің немерем үшінші сыныпта оқиды. Өткенде үйде отырып, Аяз Атаға хат жазды. Аяз Ата, мен сенен өтініп сұраймын, маған iPhone 12-ні сыйға тарт дейді. Сосын анау құлаққа тағатын беспроводной дыбыс қабылдағышты сыйға тарт деп нетіпті. Мен оған қызымау, ондай Аяз Атада ақша жоқ, ол зейнеткер ғой десем, ол сыйқыршы, оның ақшасы көп, оның ақшасы таусылмайды дейді. Міне қазіргі балалардың тәлім тәрбиесі өзгеше. Олар жаңағы сыйқырлыққа сеніп, ол ғажап, өздерін бір ғажайып нәрсені күтетін болады. Өзінше тақтағын жаттап, былтырда мен немерем үйде тақтақ оқып, сөйтіп, бізді кішкене қуантып, кішкентай концерт дайындаған еді. Биылда енді өзіміздің отбасымызбен жаңағы өзіміздің ұлттық тағамымыз қазақша ет безбармақты асып, содан ауыз деп, енді ішімдік не дегенді біз отбасымызбен алмаймыз. Жаңағы тәтті суларды ішіп, лимонад, жаңағы кола сондайларды ішіп, бір-бірімізге осындай тілек айтатын боламыз. Өте керемет, және барлығымыз білетінде 2020 жыл әлемді елең еткізген жылдардың бірі болды. Ал 2021 жылдан не күтесіз? Қандай жоспарларыңыз бар? Жоспарма, әрине, менің ойымша енді 2021 жыл ол сыйыр жылы. Сыйыр бұл момын жануар. Біз міне ылғи да жаңа жылды өзіміздің 22 наурызда тойлағанда ақ мол болсын,
әлі жалар жерге енсін дейміз. Сондықтан да бұйылғы жыл тек қана бізге бақыт береке, құт береке әкелетін жыл деп түсінемін. Мен ойымша біздің еліміздің бұйыл болашағы, міне біз міне 8-ші қаңтарда сайлауға шығамыз. Елімізде өзгерістер көп болады деп ойлаймын. Қазақ халқы тек қана алғаға қадам басып, елімізде тек қана бейбіт өмір, жақсы заман көп болады деп өзім сенемін соған. Өте керемет, және біздің Алау телеарнасының көрермендеріне қандай жылы лебіз тілегіңіз бар? Иә, енді мен манаған айтып беттім, осы Алау телеарнасына сіздерге мыңда бір рахмет, осы елімізге, жұртымызда, осы жаңа жыл мейрамының қалай тойланатынын айтып түсіндіріп жатырсыздар. Сол мен сіздердің ұжымдарыңызда тек қана бақыт, қашымас қайрат, еңбектеріңіз тек қана алдыға бассын деген келеді. Бүкіл қостанайлықтарға ауыз біршілігіміз мол болып, біз ұлтқа бөлінбей, өзіміз тек қана бір елдің азаматтары болып, еліміздің туын биік шыңдардан ғана көтере берейік деген келеді. Көп-көп рахмет аға, және тағы да осы жаңа жыл туралы, сиыр жылы туралы толық айта кетсеңіз. Сиыр жылы қандай жыл сол туралы? Жаңа жылды енді мәліметтерге сүйенсек, 1699 жылы Ресей патшасы Петр I ол Григориан күнтізбесіне енгізген екен. Сөйтіп сол жыл бойы осы 1 қаңтардан бастап осы Петр I жаңа жылды тойлауға бұйрық шығарған екен. Мен өзім мысалы 1 мамандығым бойынша мен Европада Украинаның Полтава қаласында білім алып шықтым. Сонда біз міне жаңа жылды 3 реттей тойлайтын едік. 1 ол Қостанай бойынша, 2 Арқалық бойынша, 3 жаңағы Мәскеу бойынша, уже Украина бойынша түнгі сағат 12-де тойлайтын едік. Міне сонда да біз санау Украинада елден алыс жерге оқығанда бізге адамдар, сіздердің елдеріңіз қандай бай, сіздер қандай мына полиглот адамсыңдар, сендер бірнеше тіл білесіңдер, сендердің мынау ауыз біршіліктеріңіз өте мол деп, біз бір-бірімізге қол ұшын беріп, өзіміздің достарымызға көмектесіп, оқуда болсын, тағы қиын жағдайда болсын, біз бәріміз бірге жүретін едік. Сол жаңа жылды тойлағанда да олар басқұлттың өкілдері, сол украиндықтар бізге таңғалатын еді. Біз өзіміздің ұлттық ойындарымызды көрсетіп, жаңағы мысалы асық ату ойынан, сосын ұр-тоқпа ойынан, қыз қуу ойынан сондайларды өзіміздің жатақханада көрсететін едік. Бұл әрине басқұлттың өкілдеріне өте тамысып, олар қызыға қарап, ой, қандай тамаша салт дәстүрлеріңіз деп өздері таңырқаумен қалатын еді. Олар да бізбен бірге қосылып, осы қазақтың ұлттық ойындарын ойнап, көңілімізді жақсы көтеретін едік осылай. Мұхаметқали Мырзағалиұлы, сізге көп-көп рахметімізді айтамыз. Келе жатқан 2021 жыл табысты, жемісті, сәтті жыл болсын. Және біздің студиямыздың қонағы болып келе беріңіз. Сізге көп-көп рахметімізді, алғысымызды айтамыз. Сау болыңыз, аман болыңыз. Құрметті көрермендер, біздің студиямыздың қонағы болған Шипин Мұхаметқали Мырзағалиұлы, педагогика ғылымдарының магистрі, педагог зерттеуші, нөмір 21 орта мектептің оқытушысы. Құрметті көрермендер, сіздермен қоштасамыз, аман сау болыңыздар.